Аккайын ауданындағы ахуал мен аудан әкімі Рустем Елубаев таныстырды. Оның айтуынша, қазір айтарлықтай қауіп жоқ. Ал су тасқыны қаупі бар елді мекендерде бөгет бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда қажетті техника жеткілікті. Сондай-ақ арнайы эвакуациялық пункттерде дайындалған. Где воду не ждали? Су күтпеген жерден Васовка ауылына келді. Ал безвесіне ауылына су басты. Сондықтан республикалық маңызы бар жолдарды бұзып суға, жол ашуға тура келді. Жалпы барлығы 35 ауылға су кірді. Қазір қауіптің беті сейілді. Премьер-министрдің бірінші орынбасары және облыс әкімі Рублевка ауыл аумағындағы бөгетті де көрді. Роман Скляр ауыл тұрғындарының өміріне қауіп төнбес үшін су тасқынына қарсы шараларды күшейтілген түрде жүргізу керек деп қадап айтты. Алтайыншы ауданында жағдай күрделі. Роман Скляр Красная Поляна ауылының зардап шеген тұрғындарымен кездесті. Әкімдік бұл ретте ауыр зардаптың алдын алды. Жедел әрекет етіп жолдарды ашып үлгерді. Соның арқасында су егістікке қарай кетті. Осы орайда өздеріңіз білетінде мемлекет басшысы тасқыннан зардап шеккен бірде-бір адам көмексіз қалмайды. Барша жанға қаржылық және басқа да көмек беріледі. Материалдық шығындар толық өтеледі. Жағдай өте күрделі болса да, біз қиындықтарды міндетті түрде еңсереміз деп айтты. Сондықтан бұл қиын сәттер өтеді деген сенімдеміз. Біз келтірілген шығынды жедел түрде есептеуіміз керек. Сол кезде комиссия да жылдам жұмыс істейді. Жалпы біз барлық шығынды толықтай өтуге дайынбыз. Тұрғындар мұндай жағдай енді қайталанбас үшін жаңадан бөгет салуды сұрады. Надо будет поработать, его поднять, укрепить его. А с той стороны, вот где мы скрывали грейдер, значит, дополнительно еще трубу ставим. То есть у нас здесь вода поступает с двух сторон, со стороны Краснодольска и вторая волна со стороны Черниговки. Если там защитим дамбы, то с этой стороны мы защищаем трубу увеличиваем. Облыс әкімімен вице-премьер Дабражановка, Черниговка, Келеровка ауылдарындағы су тасқының салдарын көрді. Сондай-ақ Тайынша қаласында агротехникалық колледжде орналасқан 60 орындық эвакуациялық пункте болды. Вода здесь полностью сплошной стояла. Вот это вот пойма реки Ижи. Там русло ее, вон там у нас мост. Мост работал хорошо. Запоров еще не было. Вода прошла беспрепятственно. Сондай-ақ Роман Скляр Петропавл қаласында да жағдай аса күрделі екенін айтты. Бір аптаның ішінде облыс орталығына су келуі мүмкін. Сондықтан үкімет басшысының бірінші орынбасары жауапты мамандарға бөгетті нығайту жұмыстарын қарқынды жүргізуді тапсырды.